Дайынбыз. Бүгінгі тікелей эфирді жүргізетін Аралбек Берікұлы, Смарт білім мектебінің негізін қалаушы. Тікелей эфиріміз екі тілде өтетін болады. Және осы сұрақтарыңызды бізге комментарийларыңызға жазуға болады. Доброе утро, уважаемые наши зрители. Сейчас мы проведем эфир по подготовке к Олимпиаде Айқанат ко второму туру по предмету математика. И проводить с нами и прямой эфир будет Аралбек Берікұлы, основатель школы Смарт Білім. Просим вас ваши вопросы задавать в комментариях только по предмету математика. Прямой эфир в Инстаграме, и если даже у вас не получится ее посмотреть, оно будет у нас залито на канале YouTube. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, доброе утро, добрый день. Бізге қойылатын сұрақтар көп, жалпы математика пәнінен дайындық туралы. Және солардың біріншісінен бастасақ, екінші турдың математика пәнінен тапсырмалары қандай жалпы форматта болады? Жалпы екінші тур математика пәнінен қандай форматта өтеді? Жазбаша бола ма, әлде ауызша бола ма? Дәл бірінші тур сияқты, 6 тапсырма, әр тапсырмаға әр есепке жетіп пайдаланылады. Толық шығарған жағдайда кәдімгідей бірінші турдың сарапшылары таратылады, толықтай жазып шығару жолын көрсету керек. Жақсы. Сол тапсырмалардың арасында теоретикалық тапсырмалар бола ма, әлде практикалық тапсырмалар бола ма? Теориядан, яғни анықтамалардан, теоремалардан, тағы басқалардан сұрақтар қойылмайды. Дәлелдеуге байланысты сұрақтар болады, дәлелдеу керек. Сосын теңсіздік, теңдеулер, тригонометрия, тізбектер, сандық тізбектер, комбинаторикаға байланысты сұрақтар болады. Тапсырмалар қандай, жаңа сіз тақырыптарды атап кеттіңіз, бірақ жалпы қандай тақырыптарда болады және қандай типтік тапсырмалар болады? Мысалы, жауаптарын ашық түрде айту керек пе, әлде тек теңдеу жазу керек пе, қалай болады? Көп жағдайда тексерушілер мынандай бір жұмыс көреді. Ол жерде тек қана жауап жазылып тұрады. Бірақ ол жауапқа қалай жеткен жолы белгісіз. Олимпиаданың ерекшелігі бұл тест емес, сондықтан әр оқушы өзінің жауабына қалай жеткен жолын көрсету маңызды. Сонда ғана есепке толық ұпай алады. Егер есепті шығару барысында бір теореманы, формуланы қолданса, оны жазып кету керек. Егер оны қайдан шыққанын жазса, ол оның үстіне плюс болады. Сондықтан яғни өзіңіз кейбір нәрселерді ойша есептеп, бірден жауабын жазғаннан көрі, толық әр шартты, әр қадамды жеке-жеке жазып, жауабына қалай жеттігін соны көрсетсеңіз, сонда толық ұпай аласыз. Ол ерекшелігі олимпиаданың. Тексеруші адам көру керек, сіз еш жерден көшіріп алған жоқсыз, өзіңіз соны шығардыңыз өздеріңізбен. Ол өте маңызды. Рахмет. Екінші турдың тапсырмаларына қай жерден дайындалуға болады дейді? Негізінде былайды, алгебра бар. 9-шы класстың алгебрасы. 9-шы класстың алгебрасы ол мынандай 4 үлкен тараудан тұрады. Ол теңдеулер мен теңсіздіктер және олардың жүйелері. Бұл тақырып емес, бұл тарау, яғни теңдеулер бар, теңсіздіктер бар, бір айнымалысы бар теңдеулер, екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі, бір айнымалысы бар теңсіздіктер, екі айнымалысы бар теңсіздіктер жүйесі, олардың ішінде екі айнымалысы бар сызықтық емес теңсіздіктер жүйесі деп бөлінеді. Сызықты теңсіздіктер, сызықтық емес теңсіздіктер сияқты. Осы теңдеу теңсіздіктер, сосын сандық тізбектер деген тарау бар. Сандық тізбектердің ішіне бірден арифметикалық прогрессия, геометриялық прогрессия, шексіз кемел прогрессия, олардың қосындылары, n мүшелері деген формулалар. Мектепте олар бөлек-бөлек тақырып ретінде өткізіледі.
Кейін тригонометрия әлемі бар. Тригонометрия өте үлкен тарау, ол деген 9-шы класста, геометрияда 8-ші класста басталады, алгебрада 9-шы класста басталады. Сосын 10-шы класста бар тригонометриялық теңдеулер, теңдестіктер. Кейін ықтималдық теориясы және комбинаторика. Бұл алгебра. Геометриядан сіздер жалпы бір ғана есеп бар геометриядан, екінші турда. Бұл есепке байланысты бір ғана зат айтайын. Үшбұрыштар әлемін және төртбұрыштар әлеміне байланысты формулаларды білу керек. Үшбұрыштардың, төртбұрыштардың аудандары, синустар, косинустар теоремасы, бұрыштар туралы жалпы бұрыштардың түрлері, солардың барлығын білген дұрыс болады. Ал алгебралық есептер осы төрт тақырыптың ішінде жүреді. Класстан, 8-ші класстың маңызды бір нәрселері түбірлер және квадраттық теңдеу теңсіздіктер деген тақырыпты өттіңіздер 8-ші класста. Солдан бір айта алмаймын сіздерге, мынандай есеп болады деп, өйткені ол олимпиаданың шартына қайшы келеді. Сіз дайындалатын материал 9-шы класс геометрия мәселесін жаңа айттым, және 8-ші класстан түбірлер квадраттық теңдеу теңсіздіктер, оны олимпиаданың 2-ші турдан өткен балалардың барлығы біледі деп ойлаймын. Рахмет. Айқанат сайтының қандай разделінен осы математикаға дайындалу тапсырмаларын табуға болады дейді. Айқанаттағы несін білмеймін, разделін. Бірақ мына жерге тікелей сілтемені өтсеңіз болады. smartbilim.org. Бұл жерде математика дайындық 9-шы класс ашсаңыз, қазір мыналардың барлығы жүктелді. 9-шы классқа дайындық ретінде бұрында теңдеулер, теңсіздіктер, санды тізбектер болатын. Тригонометрия толық жүктелді, комбинаторика жүктелді. Жақсы. Бір тапсырманың, екінші турда болатын тапсырмаға ұқсас бір тапсырма көрсете аласыз ба, шешіп беріп? Бұл жаңағыдай геометриялық тапсырма алайық, есеп алайық. Бірақ мен сізге дәл сол болады деп айта алмаймын, немесе дәл сол фигура болады деп айта алмаймын. Бірақ бір есептің қиындығына сай бір есеп көрсетейік. Мына жердің тақта толып көріне ме? Көрінеді? Көрінеді. Былайша. Трапеция бар дейік. Трапеция. Жалпы трапеция төртбұрыштар әлемінен алынған. Төртбұрыштардың ішінде трапеция деген фигура бар. Бұның екі табаны бір-біріне параллель және екі бүйір қабырғасы бар. Олар тең болса, тең бүйірлі трапеция деп аталады. Жай трапецияда олар тең емес. Тік бұрышты трапеция бар, тік бұрышта бір жақ бүйір қабырғасы тік болып тұр. Енді трапецияда ең жиі қолданылатын тәсіл, әдіс, ол мына екі төбесіне биіктік түсіру. Биіктік екенін көрсететін белгі ол 90 градус, яғни тік бұрыш болып түседі табанға. Бұл не үшін жасалынады? Өйткені мына жердегі табан үстіндегі қабырғасы дәл мына екі биіктік түсіргенде осы жердегі кесіндіге тең болады. Осы арқылы егер мына тең бүйірлі трапеция болған жағдайда, онда мына екі бөлігі де тең болады. Сол кезде егер мынау толығымен белгілі болса, мынау белгілі болса, онда барлығынан үстін азайтып екіге бөліп, мына екеуін тауып береді. Кейін мына жердегі бұрыш берілсе, немесе мынау бүйір қабырғасы берілсе, мынаны тапқаннан кейін бүйір қабырғасы мен мына екінің арасында Пифагор теоремасын қолдану арқылы биіктік табуға болады. Биіктікті таптыңыз деген сөз, екі табан және биіктік арқылы аудан табуға болады. Осылай бір нелермен көрсете аламын. Трапецияда жиі қолданатын әдіс деген сияқты.
параллелограмм, мына жер көріне ма? Иә, көрінеді. Параллелограмм болса, параллелограммның жалпы барлық аудандары формуласы. Параллелограмм біз білеміз, егер диагоналін өткізсек, мына кіші диагональ, мына ұзын диагональ, үлкен диагональ болады. Кіші диагональ параллелограммды екі бірдей үшбұрышқа бөледі. Үлкен диагоналды солай екі бірдей үшбұрышқа бөледі. Демек, үшбұрышқа жұмыс істейтін формулаларды параллелограммға да қолдана беруге болады. Яғни үшбұрыштың аудан есептейтін формулаларын білеміз ғой. Биіктік көбейтілген табан бөлінген 2 деген. Бұл үшбұрышқа байланысты. Яғни S үшбұрыш болады. Егер мынау A, мынау H болатын болса, AH бөлінген 2 A табанына түскен биіктік. Бірақ параллелограмм екі бірдей үшбұрыштан тұрғандықтан, онда оны 2-ге көбейтсек, параллелограмм одан шығады. Яғни S параллелограмм, ол мынаны 2-ге көбейтсеңіз, екілер қысқарады, AH шығады. Табан мен биіктік. Немесе былай биіктік түсірсеңіз, оны мына қабырғаға көбейтесіз, B қабырғасын. Мына екі биіктік екі түрлі болады. Параллелограммның басқа аудан есептейтін формулалары бар, ол да үшбұрыштар білімін шығады. Егер үшбұрыштың екі қабырғасы және арасында жататын бұрыш белгілі болса, оларды көбейтеміз мына бұрыштың синусына. Оны 2-ден 1-ге көбейтеміз, яғни оның жартысы ол үшбұрышты ауданы болады. Ал параллелограммда 2-ден 1 деген коэффициент болмайды, яғни AB синус альфа деген бар. Және екінші диагоналды жүргізетін болсақ, екі диагональ қиылысқан кезде арасында бұрыш пайда болады. Ол бұрышты фи әрпімен белгілейді. Сол кезде параллелограммның ауданы мына екі диагональ, олардың ұзындықтары екі түрлі болады. D1, D2 бірдей болмайды олар. Оларды көбейтеміз арасындағы бұрыштың синусына. Бөлінген 2. Бұндай формула бар. Және жаңағы айтқандай, мына үшбұрышқа синустар теоремасын, косинустар теоремасын пайдаланып беруге болады. Яғни осы формулалардың барлығын білген дұрыс. Бұл геометриялық есепке байланысты. Ал алгебралық есептер мына жерден қарайсыздар. Осы тақырыптардың видео сабақтары бар, және осы тақырыптардың есептері бар. Рахмет. Енді осы сұрақтарды біз орысша қояйық, өйткені көрермендердің арасында орысша сөйлейтін көрермендер бар екен. Өшіре берсін болды, Иә, өшіре беріңіз. Өшіре беріңіз. Сайт қала берсін. Комментарийлардың арасында бір сұрақ бар екен. 4 еттік санмен жазылған тақырыптар келеді ма дейді. Қандай? 4 еттік санмен жазылған тақырыптар келе ма дейді. 4 еттік деп жазыпты. Түсінбедім, сұрақты нақтылап бір ашып қойсаңыздар. Переходим на русскую версию нашего прямого эфира. Повторяю, прямой эфир нам ведет основатель школы Смарт-Білім Аралбек Берікұлы. Просим ваши вопросы задавать очень точно, сформулировав. Так, среди частых вопросов, которые нам задают по подготовке ко второму туру Олимпиады Айканат по математике, самый основной вопрос — это в каком формате будет проходить второй тур по математике, письменно, устно, или это будут задачи в тестовом формате? Все, понял. Все, кто прошли во второй тур, они писали первый тур. Второй тур будет точно такой же, как первый тур. Вам будут раздаваться различные материалы в таком же формате, книжечки с заданиями, внутри черновик, все предлагается. Надо письменно все оформлять, все задания, все ответы. Будут ли теоретические задачи или, возможно, будут включены практические задачи? По теоретическим задачам что-то на знание определений, теорем, доказательств не будет. Возможно, доказательства тождества, а в основном другие задачи будут практически решить, упростить и так далее. Спасибо. Какие темы и какого типа задания будут представлены? Значит, алгебра 9 класса у нас состоит из 4 вот таких больших глав. Первая глава — это уравнение неравенства, то, что вы проходили в первой четверти. Это не просто тема, это глава, где содержатся уравнения как линейные, так и нелинейные уравнения. Нелинейные уравнения с двумя переменными, системы нелинейных уравнений. Также системы неравенств с двумя переменными и
именно нелинейных, также и линейных, просто неравенства из одной переменной, числовые последовательности, тут же арифметическая прогрессия, геометрическая прогрессия, сумма бесконечно бывающей геометрической прогрессии, все формулы связаны с прогрессиями. Мир тригонометрии, из геометрии вы знаете еще с 8 класса, алгебра включает в себя тригонометрию уже в 9 классе, а именно знание тригонометрических формул, углов, радианных мер углов, то есть через π, через градусы. Потом здесь будут только задания на упростить и доказать какое-то равенство или тождество. Тригонометрические уравнения и неравенства вы в школе проходят только в 10 классе, поэтому уравнений и неравенств не будет. И четвертое — это теория вероятности и комбинаторика. Ну, если будете знать комбинаторику, комбинаторная задача обязательно будет. Вот эти темы по алгебре. По геометрии нужно знать все формулы, связанные с треугольниками, основа геометрии. Если вы знаете все формулы, связанные с треугольниками, то есть все связи, все свойства медиан, биссектрис, высот, теоремы синусов, теоремы косинусов и все формулы площади треугольника. Далее нужны будут знать из мира четырехугольников именно там параллелограммы, ромбы, квадрат, прямоугольники, трапеции. Из геометрии будет максимум одна задача, остальные 5 они будут из алгебры. Тут задают вопросы и на казахском, и на русском. Не могли бы вы объяснить комбинаторику? Комбинаторика видео сабақтар жүктелді. Комбинаториканың видео сабақтары бар. Қазір өкінішке орай тек қазақша бар. На русском пока комбинаторики нет. Комбинаторика есть только на казахском языке сейчас на сайте. Задания тоже есть по комбинаторике. Очень скоро, надеюсь, залью и на русском языке. Вы зальете на? То есть у вас на сайте должна быть ссылка. Это прямая ссылка на наш сайт. Там есть подготовка по математике, 9 класс. Там есть вот эти темы с видеоуроками и с заданиями на каждый видеоурок. На сайте Айханат должна быть ссылка на наш сайт или на математику, где вы, нажав, переходите сразу сюда. Спасибо. Как правильно оформлять решение задач, чтобы получить максимальный балл? Да, значит, проверяющие смотрят, иногда есть такие задания, где просто написан будет ответ. Или очень короткое решение, а потом сразу ответ. То есть некоторые моменты пропущены. Надо расписывать полностью, пошагово, как вы переходили, каждый переход, каждый шаг нужно объяснять. В этом есть отличие олимпиады. Это не тест, это не там подстановка ответов наугад или там поиск ответов через подстановку. То есть здесь нужно каждый шаг показывать, где вы используете какую формулу, в каком переходе. То есть проверяющим, чтобы было все понятно, что вы сами это делаете. Что вы откуда-то не списали или просто там с воздуха не поставили какое-то там число, например. Поэтому даже если вы будете знать доказательства некоторых теорем или формул, плюс впишите это, потому что это послужит вам, то есть поможет вам заработать полный балл. То есть одно задание плюс 7 баллов. А какие часто встречаемые ошибки были в первом туре? Очень много просто вопрос, допустим, задание и ответ. Черновики, были вот такие моменты, люди в черновиках оформляли, в чистовиках писали очень коротко. Засчитывается именно задание в чистовиках. То есть пошагово нужно расписывать в чистовике. Черновик заглядывается в случае подозрения, если кто-то списывал. Для того, чтобы сравнить, есть ли работа в черновике. Если работы в черновике вообще отсутствуют, только в чистовике все красиво оформлено, это тоже вызывает подозрение. Часто допускаем ошибку в том, что очень короткие были решения, очень короткие были переходы. Поэтому не было понятно полностью, это ученик сам решает или откуда берет готовое решение. Покажите хотя бы один пример задания, которое обязательно будет во втором туре Олимпиады с пошаговым решением, пожалуйста. То, что на казахском я объяснял, то есть
так как это Олимпиада, противоречит правилу Олимпиады показывать совсем подобную задачу, что есть на Олимпиаде. Вместо этого, так как нет геометрии у нас в видеоуроках, я решил показать примеры геометрии. Вообще задание будет, скажем так, школьный уровень сложности, не такой и олимпиадный, геометрическое задание. Я советую вам хорошенько повторить опять все формулы треугольников и четырехугольников, а именно там площади, связи углов, если треугольники, то медиан, свойства, бисектрис, и все формулы площади, теорему синуса, теорему косинуса. И обязательно подобие треугольников. То есть два треугольника являются подобными. Ну, один признак, да, если у них какие-то два угла между собой равны, соответственно. Если по два угла равны, значит третий угол тоже будет равны, так как сумма всех трех углов любого треугольника будет 180 градусов. Такие два треугольника будут называться подобными. Есть еще два признака. Это когда есть один только равный угол, зато эти две стороны пропорциональны этим двум. Что означает? Если эта сторона в 2 раза длиннее, чем эта, соответственно, эта сторона тоже будет в 2 раза длиннее, чем эта. Если это выполняется, значит они подобны. Ну, подобие это то, что вы делаете каждый день на экране телефона, когда вы нажимаете на картинку, потом проводите вот так пальцами, это означает увеличение картинки. То есть, если я увеличу этот треугольник, получится вот такой треугольник, он будет подобен этому. В подобии сохраняются все пропорции. Опять-таки, если они подобны, здесь 10, здесь 5, то если тут 12, здесь, естественно, 6, так как эта сторона в 2 раза длиннее, чем эта сторона, то это тоже будет в 2 раза длиннее, чем эта сторона. Тогда все соответствующие отрезки этого треугольника будут в 2 раза больше, чем соответствующие отрезки этого треугольника. Например, эта высота будет в 2 раза длиннее, чем эта высота. И так далее. То есть нужно знать связи подобия треугольников. Потом я объяснил, из мира четырехугольников взял трапецию. Трапеция это четырехугольник, у которого противоположные стороны параллельные, а вот эти уже не параллельные. Трапеция считается равнобедренной или равнобокой, если это боковые стороны между собой будут равны. Самый распространенный прием в случае трапеции это из меньшего основания, из вершин меньшего основания опустить высоты к большему основанию. Высота означает под прямым углом, то есть вот здесь угол будет 90 градусов. Для чего это делается? Так как здесь появляется прямоугольник, то вот это основание будет равно этому отрезку, который получился из пересечения высот с нижним основанием. Тогда, если вы знаете длину большего основания, вы от него вычитаете длину меньшего основания, потом делите пополам на 2, если это равнобедренная трапеция. Тогда вы получаете эти кусочки. Далее, если у вас будет какой-то угол, острый угол трапеции, либо боковая сторона, вы уже можете вычислить высоту. Если вы знаете высоту и основание трапеции, то вы знаете площадь трапеции. Это А плюс Б делить на 2 умножить на H. То есть уровень сложности будет связан, то есть что вы будете использовать? Углы, связи синусов, косинусов, теорему Пифагора, потом площади. Мы здесь рассмотрели пример параллелограмма и как находить площадь параллелограмма. То есть параллелограмм это когда противоположные стороны параллельны попарно, да? Параллелограмм, если провести в параллелограмме диагональ одну, например, вот это меньшая диагональ, это большая диагональ, то получается два равных треугольника. Значит, чтобы знать формулу параллелограмма, нужно знать формулу треугольника. Все площади треугольника знаем. Если в параллелограмме два треугольника, площадь треугольника умножаем на 2, получаем площади параллелограмма. Вот классическая формула площади треугольника это основание на высоту делить на 2. Если умножить на 2, просто будет основание на высоту, это площадь параллелограмма. То есть эта сторона на эту высоту или эта сторона на эту высоту, так как две высоты, две стороны разные, две высоты тоже будут разные. И есть еще одна формула через две стороны и угол синус угла между ними. Если перемножить две стороны на синус угла между ними, также получится эта формула площади.
Есть еще другая формула нахождения площади параллелограмма. Это диагональ 1 умножить на диагональ 2 на синус угла между ними и разделить все это на 2. Вот эти связи параллелограмма, трапеции, треугольников нужно будет знать. Ну, про ромб там нечего говорить, потому что это, все, что работает для параллелограмма, работает и для ромба. Вот что я вам советую повторить для того, чтобы вы смогли решить задачу по геометрии. Подсказка: хорошенько повторите подобие треугольников. Үшбұрыштар ұқсастығын қайталаңыздар, өйткені қазақша бұл нарықтар жоқ. Екі үшбұрыштың ұқсастықтарын, ұқсас белгілерін және ұқсастық коэффициент деген нәрселерді қайталаңыз, ол сізге геометрия коэффициенті қажет болады. Рахмет. Вам есть что добавить? Ну, я желаю всем участникам удачи. Я очень рад, что есть очень много учеников, которые проявляют интерес к математике. Математика царица наук. Карл Гаусс так сказал, известный математик. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Өте қуаныштымын. Математикадан өте көптеген оқушылар тілек білдіріп жатады олимпиадаға қатысу үшін. Те, кто получил меньшие баллы или не прошел, не расстраивайтесь, потому что все еще впереди. Подобным участием, проявляя такие интересы, вы будете все равно увеличивать свои знания, а эти знания потом понадобятся вам везде. Рахмет. Енді комментарийлардағы қойып жатқан сұрақтарға қайтайық. Қойып жатқан сұрақ: комбинаторика бойынша бір есепті шығарып бересіз бе дейді. Шығарып берейін. Қойып жатқан оқушы қай қалады? Білмеймін, ол бағана қойды. Екі-үш оқушы, біреу орысша, біреу қазақша. Расында комбинаторика кәдімгі өмірде көп кездеседі. Комбинациялар деген сөз. Мысалы, қазіргі форматтағы номерлер қалай? Қазіргі форматтағы көліктердің машиналардың номері. Бұл Астана қаласы бойынша 01 деген Астананы білдіреді. Астана қаласы бойынша жеке тұлғалардың көліктерінде, машиналарындағы кигізілетін тағылатын номерлер. Дұрыс па? Онда мынандай сұрақ туады. Осындай форматта қанша номер құрастыруға болады? Осындай форматта қанша номер жасап шығаруға болады? Оның шегі бар екені түсінікті, ол белгілі бір неге ертеңде бітеді. Осыны көрсетейік. Ең бірінші мынадағы сандар. Бұл 3 таңбалы сандар. 3 таңбалы сандар жалпы қанша 3 таңбалы сан бар математикада? Сіздер айтасыздар, 3 таңбалы сандар 100-ден басталып 999-ға дейін. Бірақ мынада мынандай номер болуы мүмкін. Бұл математикада 3 таңбалы сан демейді, бұл мына саналмайды, бұл 1. Онда былай сұрайды. 001-ден басталып 999-ға дейін ғана болады бұл жерде. Демек 001-ден, яғни 1-ден 999-ға дейін бұл жерде қанша сан болуы мүмкін? Бұл жерде 999 сан болуы мүмкін. 999 сан. Басқа вариант болмайды. Енді ары қарай керек. Мына жерде қанша түрлі әріп болуы мүмкін? Қазір 2018 жылдан бастап ағылшын тілінің алфавитінде кез келген әріпті қолдануға болады. Бұрын кейбір әріптер қолданылмайтын. Мысалы I, G, Q, J. Мына төртеуі қолданылмайтын бұрын. Қазір барлығын қолдануға болады, яғни ағылшын алфавитінде қанша әріп бар? 26 әріп бар. Демек, мына жерге 26-сын кез келгенін қолдана беруге болады. Мына жерге бұл жерге де 26-сын кез келгенін қолдануға болады. Мына жерге де 26-сын кез келгенін қолдануға болады. Неге десеңіз,
өйткені мынандай нөмірлер бар, мысалы Б деген. Серия 3 әрпіде бірдей. Демек, мына әріптің орнына кез келген 26 әріпті қолданылады, мынаның орнына кез келген 26, мынаның орнына кез келген 26. Енді қараңыздар, комбинаторикада көбейту әдісі деген әдіс бар, тәсіл бар. Егер мына 999 санның әрқайсысында А болатын болса, әрқайсысында Б болатын болса, әрқайсысында С болатын болса, онда 999-ның әрқайсысында 26 әріп болатын болса, біз 999-ды 26-ға көбейтеміз. Қанша вариант бар екен білу үшін. Яғни 566 А мен, 566 Б мен, 566 С мен кете береді ғой. Сол сияқты әр сан мына 26-мен кете берсе, онда 999-ды 26-ға көбейтеміз. Олардың әрқайсысына тағы да 26 түрлі әріп таңдауға болатын болса, оларды да 26-ға көбейтеміз. Олардың әрқайсысына тағы да 26 әріп таңдауға болса, оларды да 26-ға көбейтеміз. Сол кезде 26-ның кубын 999-ға көбейтсеңіз, Астана қаласында жеке тұлғаларға машинасына қанша номер беруге болатынын білесіз. Бұл 10 миллионнан асады. Мысалы, мынау комбинаторлық десек. Көбейту әдісі қолданылған. Рахмет. Енді орысша айта аласыз ба? Давайте на русском повторим знание. Значит, комбинаторика — это комбинации, это те задачи, которые встречаются очень часто в нашей жизни. Яркий пример тому, каждый день ходим по улице, видим автомобили и их номера. К примеру, я взял вот серия 01, это значит номер зарегистрирован в Астане, по региону Астана, да? Значит, я беру номер автомобиля для физических лиц, то есть в конце в серии использованы будут 3 буквы. Есть для юрлиц, где использованы только 2 буквы. Если машина зарегистрирована на какую-то компанию, там будут только 2 буквы в конце. Если на человека, то будут 3 буквы. Вот рассмотрим вот такой номер машины 566 АТН серии. Вопрос возникает, сколько вообще вот таких номеров можно придумывать по Астане, по 01 региону? Решение. Сперва посмотрим на это число. Число составлено из 3 цифр. Вообще сколько таких чисел может быть? Минимально здесь может быть 001, 3 0 не бывает. Максимально здесь может быть 999. Тогда все числа, которые могут находиться здесь, они будут варьироваться от единицы 001 до 999. Значит, их сколько штук? Их ровно 999 штук. Или 999. 001, 02, 03 и так далее. 998, 999. Далее идет первая буква. Это буква английского алфавита. Раньше в номерных знаках нельзя было использовать эти 4 буквы, сейчас их разрешили с 2018 года, если не ошибаюсь. Тогда, получается, все 26 букв английского алфавита можно использовать на первом месте. Вы увидите и А, и Б, и С, математический, С, английский, и D, и так далее. Все эти буквы можно видеть здесь. На втором месте тоже можно видеть все из 26 букв любую. И на третьем месте то же самое. Получается, и здесь, и здесь, и здесь могут быть любая буква английского алфавита. Например, есть серия, где 3 буквы совпадают. Б, Б, Б. Да? То есть нет такого, что если Б использовали, значит здесь нельзя использовать Б. Такого нет. Хорошо. Значит, вывод такой. На все эти 999 чисел можно использовать любую букву на первом месте. Это означает, если у вас есть 566А, значит, можно использовать 566Б, 566С, 566D и так далее. Со всеми 26 буквами X, Y, Z. Можно использовать для 566 все 26 вариантов можно. Для 567 тоже все 26 вариантов можно. Для 568 тоже все 26 вариантов. Выходит, для всех 999 по 26 вариантов, это значит правило умножения в комбинаторике. Значит, чтобы узнать, сколько вот таких комбинаций, я 999 чисел умножаю на 26 возможных вариантов этих букв. Далее на эту комбинацию еще по 26 букв можно. Значит, дальше тоже умножаем на 26. И в конце тоже умножаем на 26. Если все это правильно перемножите, у вас будет правильный ответ, сколько номеров могут носить по городу, по 01 региону физические лица. Всех будет свыше 10 миллионов, но вы можете посчитать. Спасибо. Давайте еще повторим ответ на то, что вот все видеофайлы загружены на сайте smartbrain.org.
Ссылка на smartbilim.org находится на сайте aikana.kz. Всем спасибо. Всего доброго. Шла удачи.